Сәлем достар, бүгін сметаник пирогын дайындаймыз. Толық рецептіні описаниеда қалдыратын боламын. Видеоның соңына дейін бірге көрсеңіздер. Алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін бөлме температурасындағы сары майға қант қосып, жақсылап араластырамыз. Үстіне бір жұмыртқаны саламыз, тағы да араластырамыз. Қопсытқышпен тұз саламыз, және де ұнды салып, бірден қамыр илейміз. Неке қамырымыз дайын болды, өте жұп-жұмсақ болады. Енді салмасын дайындап болғанша бұл қамырды мұздатқышта ұстаймыз. Ол үшін пищевой пленкамен осылай орап, мұздатқышқа бір 10-15 минутқа салып аламыз. Салмасын дайындау үшін бізге қаймақ қажет, қант және жұмыртқа, және бір ас қасық ұн қажет болады. Барлығын осылай венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Қамырды мұздатқыштан алып, пергамент қағазының үстіне бірден жаямыз. Жабыспау үшін азғантай мөлшерде ұн себуге болады. Қамырымызды формамыздың көлеміне сәйкесінше жайып аламыз. Менде осындай диаметр 24 сантиметрлік форма. Енді астына жібереміз, және де ыңғайлап үстін орнатып аламыз. Неке осылай орнатып алдық, және жан-жағынан бортиктерін қолымызбен түзеп шығамыз. Бірнеше жерден шанышқымен осылай тесіп шығамыз, және үстіне салмамызды бірден құямыз. Пирогымызды алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Жан-жағына осылай айналдыра салмамызды бетіп жағып шығамыз. Сонда бізде қазір бөлінбей, қамырмен салмасы бөлінбей әдемі болып піседі. Үстіне кез келген жемшедектерді салуға болады. Менде мұздатқыштан алғандықтан кішкене ұн сеуіп құрғатып алдым. Енді пешке жібереміз. Неке сметаник пирогымыз дайын болды. Піскеннен кейін суытып алып, тоңазытқышта 2-3 сағаттай ұстаймыз. Содан кейін барып жей беруге болады. Достар, менің каналыма жазылып, лайк басып, және ойларыңызбен комментарийда бөліссеңіздер. Ас болсын!